Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге үй жағдайында асқабақ қосылған өте дәмді қамыры жұп-жұқа әрі сочный болып шығатын мантының рецептімен бөлісемін. Егер де сіз асқабақты ұнатпайтын болсаңыз, дәл осы мантыны жегеннен кейін қатты жақсы көретін боласыз. Сіздерге түсінікті болу үшін барлығын асықпай анықтап көрсетемін. Видеоның маңызды жерлерін жіберіп алмаңыздар, ендеше бірге жасап көрейік. Ең алдымен бірінші қамырын дайындаймыз. Ол үшін осындай сап-салқын суымызға бір шай қасықтай тұзымызды салып, және салқын жұмыртқамызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Міндетті түрде суыңыз да жұмыртқаңыз да өте салқын болуы қажет. Мінекей осылай араластырып алғаннан кейін бөлек жерге алып қоямыз. Ендігі кезекте ыдысымызға ұнымызды алдын ала салып, осылай суымызды қосып, қолыңызбен жақсылап қаттылау қамыр илейтін боламыз. Дәл осы видеоның астына толық рецептін жазып қалдырамын, сол жерден қарасаңыздар болады. Ешқандай да артық, еш нәрсе қоспайсыздар, осы сумен ғана илеп шығатын боламыз. Қамырыңыз басында қатты болады, өткені қазір біз оны жарты сағатқа тындырып қойған кезде жұмсаратын болады. Мінекей стаканымыздағы барлық сумен осылай илеп шықтық. Ендігі кезекте ыдысымыздағы барлық қамырларымызды алып, столымызға түсіріп аламыз. Екі қолдың күшімен осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырды жақсылап иін қандыратын боламыз. Егер де манты жасаған кезде қамырыңыз дұрыс шықпай жүрсе, дәл осылай жасап көріңіз. Салқын суда міндетті түрде илеңіз. Ең алғашында қамырмен жұмыс жасау қаттылау болады, яғни кішкене қамырыңыз қатты болғандықтан барлық күшіңізді салуыңыз қажет. Сонан кейін жақсылап тұрып осылай салафанымызға кигізіп, 20 минутқа қалдыратын боламыз. Ең бастысы қамырыңызды илеген кезде ешқандай ыртық қалмайтындай барлығын толықтай иін қандыруыңыз қажет. Мінекей менде 20 минут уақыт өткеннен кейін қамырыңыз әлде қайда жұмсарып, қолыңызға сондай иілгіш, бір тегіс әдемі болып шығады. Екінші қайтара илеген кезде қамырыңыз осындай бір тегіс жылтыр әдемі болып шығады. Мінекей осымен біздің қамырымыз дайын. Ендігі кезекте салмасын дайындаймыз. Пиязымызды алдын ала жуып тазалап, осындай кубиктап, яғни төртбұрышты етіп турап аламыз. Онан кейін бізге асқабағымызды да дәл осылай кубиктап турап алатын боламыз. Сіздерге түсінікті болу үшін мен барлығын алдын ала дайындап алдым. Мына жерде менде тартылған етке қойдың құйрық майы қосылған. Егер сізде таза ет болса, үстіне 100 грамм қойдың құйрық майын өткізіп алыңыз. Және де 2-3 дана картобымызды да дәл осылай көбіктап торап аламыз. Мінеке салмасын барлығын дайындап, енді үлкен бір ыдысқа жинайтын боламыз. Ең бірінші пиязымызды осылай барлығын саламыз. Неғұрлым пиязыңыз көп болса, соғұрлым дәмдірек болады. Картобымызды және де асқабағымызды саламыз. Асқабақты молынан сала беріңіздер, өте дәмді болады. Сонан кейін құйрық май қосылған, тартылған етімізді саламыз, және де дәміне қарай тұзымызды, және қара бұрышымызды қосамыз. Одан артық ешқандай приправа қоспаймыз. Сочный болып шығу үшін 100 грамм болатындай салқын суымызды осы фарштың үстіне саламыз. Қолымыздың көмегімен жақсылап қысып араластырамыз. Мінекей осымен біздің фаршымыз дайын болды. Екі рет қайтарып иленген біздің қамырымызды осылай пакетімізден босатып аламыз. Қамырыңыз одан да әдемі, сондай бір тегіс болып шығады. Енді кезекте мен 3 бөлікке бөліп алдым. Араларын қарап тұрсаңыз да ешқандай ыртық болмайды. Осындай созылыңқы өте қолға иілгіш қамыр болады. Қамырымыздың әр қайсын қолыңызбен осылай иін қандырып, дөңгелектеп алатын боламыз. Құрметті менің көрерменім, егер менің видеом сізге ұнап жатса, лайк басып, өзіңіздің пікіріңізді қалдырыңыз. Бір қамырымызды алып қалып, қалған екі қамырды пакетіне қайтадан салып қоямыз. Ұнымызды себе отыра, осындай ең алдымен видеода көріп тұрғандарыңыздай дөңгелек пішінде сетіп жасап аламыз. Қолыңыздың басып, және осылай жиектерін, яғни бортик деп атайды ғой, сол бортиктерін шығарып алатын боламыз. Ең бастысы осылай ең алғашында дөңгелек қылып жасап алсаңыз, арғы қарай сіздің қамырыңыз дөңгелек болып шығады. Да, ұнымызды жақсылап сеуіп, соң жағында ұнды себуді азайтасыз. Мінекей дөп дөңгелек қылып, қамырыңызды жұп-жұқа етіп жайып аламыз. Қатты жұқа болып кетпесін, орташа көлемде болсын. Себебі қазір салмасын салған кезде біздің мантыларымыздың салмасы шығып кетуі мүмкін. Сол үшін де қатты жұқа қылмаңыздар. Барлығын төртбұрышты етіп кесіп аламыз да ортасына салмасын салып шығамыз.
Манта тағамы өте көп уақытты алғанымен, соған тұрарлықтай өте дәмді тағам. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Негізі бірінші рет қана асқабақпен жасап тұрмын. Өте дәмді болып шықты. Барлығын салып болғаннан кейін мантамызды әдемілеп түйеміз. Негізінде түйу әдістері өте көп. Мен сіздерге өте оңайын, өте жеңілін көрсетіп жатырмын. Осылай жасасаңыздар да әдемі шығады. Барлығын осылай әдемілеп түйіп алдым. Барлығын түйіп болғаннан кейін мантаваркамызды осылай төменгі бөлігін, яғни астыңғы бөлігін осылай майлап шығатын боламыз. Менде осындай майға арналған спреймен шашып, қолымен барлығы жеріне жағып шығамын. Енді кезекте мантыңызды әдемілеп орналастырамыз. Бір-біріне қатты тигізбей, видеода көріп тұрғандарыңыздай айналдыра орналастырып шығамыз. Бұл менің көрерменім, менің каналымда көп деген ыстық тағамдар, бірінші және екінші тағамдар, салаттар, торттар, кез келген рецепті таба аласыздар. Дәл осы видеоның астында ссылкасын қалдырамын, сол жерден қарай аласыздар. Мінекі әдемілеп осылай салып шығамыз, және де үстіне майды осылай сүйіп шығамыз. Немесе щеткамен жағып шықсаңыздар да болады, силиконды щеткамен. Суымызды алдын ала қайнатып, осылай мантаваркамызды қойып, қайнататын боламыз. Шамамен 40-50 минуттың аралығында пісіп шығады. Егер де ұсынған кезде мантыларыңыздың беті жылтырап тұрғанын қаласаңыздар, міндетті түрде пісуіне 5 минут қалғанда спреймен су шашып, салқын суды шашып қойыңыздар, сол кезде мантыларыңыз жылтырап тұратын болады. Осымен біздің мантымыз дайын, кез келген сауспен, кез келген салатпен ұсынсаңыздар болады. Міндетті түрде отбасыларыңызға, жақындарыңызға жасап беріңіздер, қамыры өте жұп-жұмсақ, сондай жұп-жұқы әдемі манты шықты. Егер де менің видеом ұнаса, қазақша контентті қолдап, каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Мантыңызды дастарханға қояр алдында, тек қана өзін қоймай, осындай жусаймен, немесе майонез, әркім әртүрлі жақсы көреді, немесе подливамен ұсынсаңыздар да болады. Сіздермен бірге болған Гүлсая, келесі кездескенше ас болсын.